зейнетақы қорына қосымша 5% процент жарна төлеу бейресми жұмыс істейтіндерді көбейтеді осылай деген атамекен кәсіпкерлер палатасының өкілдері қазір бизнесті бес түрлі төлем жасайтынын айтты бұл жеке табыс салығы әлеуметтік төлем зейнетақы қорына жарна әлеуметтік сақтандыру мен медициналық сақтандыру қоры олардың жалпы жүктемесі 34%. процент келер жылдан бастап жұмыс берушілер зейнетақы қорына қызметкер табысының 5% мөлшеріндегі жарнаны өз қаражаты есебінен төлеу мүмкін палата өкілдерінің айтуына қарай талап енгізілсе кәсіпкерлер жұмысшы жалақысын 5 пайызға төмендетет. Сонмен бірге көленкелі бизнеске көшетіндер де табысын жасырып жұмыс істейтіндер көбі деп қауіптеніп отыр